Мүрдік ауданында қазір 4835 оқушы бар. Оның 550-і биыл мектеп табалдырығын аттамақ. Сонымен қатар 55 миллион теңгеге жаңартылған мектеп бағдарламасы бойынша оқу құралдарымен 100% қамтылу ойда бар. Және оқу ордасы 27, оның 5-і қазақ, қалғаны аралас. Айтегеті білім бөлімінің мәліметінше, биыл ауданға дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша 20 жас маман келген. Жалпы аудан оқушыларын оқулықпен қамтамасыз етуге бюджеттен бөлінген қаражатқа 5000-ға жуық кітап сатып алынды. Қазіргі уақытта оның барлығы Мүрдікке жеткізілді. Ауданның білім ошақтарында бала санының жетіспеушілігі байқалмай, осы орайда оқулық тапшылығы да болмауы керек дейді білім саласының мамандары. Бізде былтыр 4471 бала оқыды мектепте. Он 100% қамтылды. Енді биыл жоспардан тыс тағы да балдардың саны өсіп тұр. Ол миграцияға байланысты, сосын енді дүниеге келген балдарға байланысты. 4-ші, 9-ші, 10-ші кластарға, сонымен қатар бастауыш кластарға толық кітаптар, сосын жаңағы жұмыс дәптерлері. Ол біздің ауданымыз бойынша 100% оқушылар кітаппен қамтылған болады. Мүрдік сан түрлі ұлт пен этнос өкілдерінің көп қоныстанған өлкесі. Аудандағы 27 оқу ұясының 5-і қазақ, қалғаны аралас болуда заңдылық. Мәселен, аудандағы 510 оқушысы бар нөмірі 1-ші жалпы орта білім беретін білім ордасы да аралас мектептердің қатарында. Басшылық оқулық мәселесі биыл да оң шешім тапқанын айтады. Кітап жетіспеушілігі жалпы жоқ. Өйткені балалардың санына байланысты сұраныс беріледі жылдың аяғында. Соған сәйкес біз сыныптағы балалардың саны негізінен 25-тен аспау керек қой. 2 сынып болатын болса 50. Біз 50 балаға сұраныс береміз жылда. Артық болатын болса, ол мектепте тұрады. Өйткені жыл бойына қозғалыс болады. Балалардың кетуі бар, келуі бар. Соған сәйкес баланс ұстап тұрған кезде, в любом случае 50 баладан аспайды да, кітап толығымен жетіп тұрады. 1-ші тамыз бен 30-шы қыркүйек аралығында өтетін мектепке жол дәстүрлі акциясы биыл ауданда 12-ші рет ұйымдастырылмақ. Басты мақсат аз қамтылған және көп балалы отбасыларға көмек көрсету. Әсіресе оқу құралы мен мектеп формасы барлық балада болуы тиіс. Ішінде 119 бала аз қамтылған отбасыдан көп балалы отбасына жетім балдар. Ол балаларға міндетті түрде мектепке жол акция барысында көмек көрсетілді, оқу құралдарымен, мектеп формасымен, басқа да керек құралдарымен. Жаңа жүйе бойынша оқушылар мектеп бағдарламасында пайдаланатын кез келген оқулығын білім министрлігінің сайтынан жүктеп смартфонға жазып алады. Осылайша оқушыларға да ата-аналар үшін де қажетті кітап әрдайым қолжетімді болмақ. Электрондық нұсқа жобасы аясында қолға алынған бастама біріншіден оқушыны оқулық толған ауыр сөмкені тасу машақатынан айырса, екіншіден балада оқулық тапшылығы болмайды. Азамат Абилғайыр, Арман Осмағамбетов, Ақтөбе телеарнасы.